бұдан былай қазақстанда жүргізуші куәлігін алу қиындау мүмкін әсіресе тәртіп көлік құралдарын басқару көәлігін алға-алға рет алатын отандастарымыз үшін қатаңдатылма. Өткені мәжіліс депутаттары онлайн немесе өздігінен оқу мүмкіндігін жойып емтихан тапсыру тәртібін күшейтуді талап етіп отыр айтуларынша куәлік алу жеңілдеген сайын жол көлігі оқиғалары да жиілеп депутаттар жол көлік оқиғаларының 95 пайызы жүргізушілердің кінәсінен болады деп отыр яғни көп жағдайда темір тұлпар тізгіндеушілер жылдамдықта асырып оқыстан маневр жасап қарсы жолаққа шығып кетеді яғни жүргізушілердің біліктілігі төмен ал жыл басынан бері 4,5 миллионнан астам заң заңбұзушылықтың тіркелуі соның дәлелі болып отыр мәселен 2016 жылдан бастап көлікті өз айда үйренген тұрғындар емтиханға жіберіле бастады 2018 мың жылы көлік басқаруға оқытатын орталық ашу үшін арнайы лицензия мен рұқсат алудың қажеті болмай қалды мұның бәрі тікелей жүргізушілерді даярлау сапасына әсер етті дейді гүлдара нұрымова оның айтуынша қазір елімізде 747 оқу орталығы бар бірақ бәрінің бірде материалдық техникалық базасы түгел емес демек тек оқыды деген аттестат басып беретін мектептер саны артып отыр сондай ақ өңірлерде мамандар ұлғал ә, мамандандырылған қалқа қызмет көрсету орталықтарының жанынан құрылған ә, автодромдарға жету қиын себебі саны аз яғни республика бойынша бар болғаны он оның өзі тек облыс орталықтарында орналасқан сондықтан автодромдарда аудан орталықтарында да ашылып емтихан тапсыру талаптары қайта қаралу қажет депутат бұл жүргізушілердің біліктілігін арттыруға мүмкіндік бермек бұл реформалар жүргізушілерді даярлау жүйесін толықтай құрдымға жіберді сол үшін жүргізушілердің онлайн және өздігінен дайындалу мүмкіндігін алып тастауға жет. сондай ақ емтихан тапсыру талаптарын күшейтуде маңызды болып отыр